Құрметті талапкер, бәсекеге қабілетті, инновациялық ұтқыр ойлы болуды, заман талабына сай жан-жақты білім алып, әлемдік нарықта сұранысы жоғары мамандық иесі атануды армандасаң, Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетіне кел. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті еліміздегі ең ірі білім беру және ғылым орталығы болып табылады. 60 мамандық бойынша бакалавриат, 39 мамандық бойынша магистратура және 3 мамандық бойынша PhD докторантура. Мамандық дайындаудың барлық бағыттары бойынша мемлекеттік гранттар, ғылыми педагогикалық деңгейі жоғары профессор оқытушылар құрамы, Қазақстан мен Польша арасында қос дипломды білім беру жүйесі, халықаралық бағдарламалар бойынша шәкіртақы иегері атану, шетелдерде білім алу және тағылымдамадан өту, заманауи жабдықталған ғылыми зерттеу лабораториялары, 1,5 миллионнан астам дана қор бар заманауи ғылыми кітапхана, запастағы офицерлерді дайындайтын әскери кафедра. Сенің заманауи отандық және халықаралық талаптарға сәйкес жан-жақты, бәсекеге қабілетті маман атануының бірден-бір кепілі. Білім ордасының дамыған инфрақұрылымы, 6 заманауи оқу кешендері, 2 студенттер үйі, 3 абонемент, 15 оқу залдары, тамақтандыру комбинаттары, жабдықталған спорт алаңдары мен қала сыртында орналасқан сауықтыру лагері оқу тәрбие үрдісін заманауи өлшемге сай ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Тараз мемлекеттік университеті аккредиттелген жоғарғы оқу орындары қатарында. Тараз мемлекеттік университетіне оқуға түсе отырып, сен дұрыс таңдау жасайсың. Сенің таңдауың сенімді қолда.